Сәбидің терісі туғанда жұмсақ болып қана қоймайды, өте жұқа әрі сезімтал болады. Терідегі қорғаныш қызметі мен бездері толық жетілмегендіктен күтімді күшейтіп, нәресте терісіне аса мән беру керек. Мұстапа жігіт үлкен. Мамасы неше айлық бөпеңіз? Бөпеміз 2 айға жетіп қалды. Қазіргі салмағы 600-300 болды. 600-300, иә? Негізі балаға 2 айдан бастап толық массажға кірісуге болады. Салмағы 600-300. Әдемі салмағы өзінің. Қол аяғын күніге созып, шомылдырғаннан кейін денесін толық майлап, баланың аяқ қолын бәрін түгел жазып, ол ұйқысына әрине жақсы әсері бар болады. Массаж жасайтын бөлмені міндетті түрде желдету қажет. Бөлменің ауа температурасы 20 градустан төмен болмауы тиіс. Жаз айларында барлық процедураны аулада, көлеңкелі жерде 20-22 градус температурада жасауға болады. Жаттығуды тамақтандыруға 30 минут қалғанда немесе астан соң 1-1 жарым сағаттан кейін белгілі бір мезгілде жасайды. Әр жаттығуды немесе массаж жасауды 2-6 рет қайталайды. Есіңізде болсын, жаттығу уақыты 10-12 минуттан аспауы керек. Жалпы баланың қатты мазасызданған кезде, іші өткен кезде, тісі шыққан кезде осы дәрі-дәрмектің орнына массаждың көмегіне жүгінуге болады ма? Болады әрине. Баланың егерден тісі мазасызданып, түнде температурасы көтерілген жағдайда бақайдың астынан саусағыңызды әр бақайдың астын айландырып отырып жасайсыз. Майлап, саусақтың ұшымен қана салмақ салмайсыз. Осылайдан ұқалып отырасыз. Ал егерден баланың іші мазасызданып кеткен жағдайда, бақайдың астынан оңға, солға осылайдан жасап отырасыз. Түгелмен жүргізіп отырасыз. Ал егерден баланың іші жағы кеуіп, төменгі жағы кеуіп отырған жағдайда, өкшеден ортасынан өкшесіне қарай былайынан айландырып жасап отырасыз. Жақсы. Майлайсыз. Міне баланың бұл біріншіден ішінің кепкенінде басады, екіншіден баланың ұйқысын тыныштандырады. Нүктелі массаж дененің шағын ғана бөлігіне жасалады. Ол дененің биологиялық белсенді нүктелеріне, дәлірек айтсақ, жүйке жүйесінің терідегі ұштарына әсер етеді. Егер де бақай мен табанға күш салып массаж жасасаңыз, баланың қан айналымы жылдам жүріп, керісінше ұйқысын ашып жіберуі мүмкін. Ұйықтар алдында баланың табанын ақырын сипасаңыз, тез көзіледі. Бұл ұқалау әдісі жайлылық пен рахат сыйлау үшін жасалады.